Президент сайлауын 2015 жылы өткізу көкшетаулық жастар арасында да қолдау тапты. Жоғары оқу орындарының студенттері осы сұрақты күн тәртібіне шығарып, талқылауға салды. Білімгерлердің барлығының ойы бір жерден шықты. Олардың айтуынша, саяси науқанды биыл өткізу еліміз үшін экономикалық тиімділігімен орынды. Елдегі жаңалықтарды қалт жібермейтін жалынды жастар ұсыныстың дер кезінде жасалғандығын тілге тиек етті және алдағы уақытта сайлау өтетін болса, азаматтық белсенділік танытып, бірінші рет сайлауға қатысамыз дейді олар. Менің өзінің субъективті ойым бойынша осы Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынысы өте жақсы деген ойдамын. Осы ұсынысты біз қолдап тұрмыз. Әлемдік саяси экономикалық жағдайларға байланысты сайлауды 2015 жылы өткізу өте тиімді деген ойдамын мен.